Ақтөбе облысындағы күре жолда болған қайғылы жайт көптің жағасын ұстатты. Адам толы автобустағы аяғасты жалын жалмап, 52 адам ажал құшты. Дәл қазір оқиға орында тергеушілер мен арнайы комиссия жұмысқа кірісті. Айта кетей, Қазақстанда үкіметтік деңгейде комиссия құрылды. Оған бүгін таңертең Астана уақытымен 10:30-да Самара-Шымкент тас жолында болды. Төтенше жағдайлар комитетінің ресми дерегінше жолаушылар автобусынан жүріп келе жатқан жолда от шыққан. Оқиғаның әрі қарай қалай өрбігені әлі белгісіз, бірақ ресми мәліметтерге сенсек, көліктегі 57 адамның 5-і ғана сыртқа шығып үлгерген. Бүгін сағат 10:30-да Ырғыз ауданының Самара-Шымкент тас жолының 68-ші шақырымында Икарус автобусында өрт оқиғасы орын алып, төтенше жағдай тіркелген болатын. Алдын ала сандарға байланысты 57 адам болған. Алдын ала сандарға байланысты 52 адам қаза тауып, 5 адам тірі қалған. Қазіргі кезде департаменттің, төтенше жағдайлар департаменті және аудандық барлық құрылымдардың штаб жұмыс істеуде. Белгілі болғандай, қаза тапқандардың барлығы Өзбекстаннан Ресейге аттанған еңбек мигранттары. Ресейдің Қазан қаласына жету үшін Шымкенттен қазақстандық автобус жалдаған. Ақтөбе облыстық төтенше жағдайлар департаменті өкілдерінің пайымынша, өрт сымдардың қысқа тұйықталуынан шыққан. Тағы бір болжам бойынша, уақыт жоғалтпас үшін артығымен тиелген жанар жағармайдан жалын үдей түскен, немесе автобустың қайта жабдықталуынан да өрт шығуы мүмкін дейді. Тағы бір мүмкін нұсқа бойынша, өрт кезінде автобустан тек көлік жүргізушілері қашып үлгерген, жанын аман алып қалам деген 52 жолаушы артқы есікке жүгірген, бірақ ол жабық болып тірілей жанып біткен. Оқиғаның мән-жайын енді тергеушілер анықтайды. Апат бойынша қылмыстық іс қозғалған, айта кетейін, аман қалған 5 адамның 2-і Қазақстан азаматтары екені белгілі. Жорамал бойынша олар көлік жүргізушісі мен көмекшісі. Жүргізушісі 1989 жылғы азамат. Түсті инвестициялар және даму министрлігі өртенген автобус туралы анықтама таратты. Соған сүйенсек, көлік иесінің халықаралық тасымал орындауға рұқсаты жоқ екен. Ал жүргізуші жалдамалы жұмыскер болып шықты. Көліктің өзі де жарамсыз екен. Соңғы рет техникалық байқаудан 2 жыл бұрын өткен. Өкінішке орай, осындай жауапсыздық 52 адамның өмірін жалмады. Ақтөбе облысында болған оқиғаны зерделеу үшін, сонымен қатар зардап шеккендер мен қаза болғандардың жанұяларына жан-жақты көмек көрсету үшін арнайы үкіметтік ведомствоаралық комиссия құрылды. Оның құрамына Ішкі істер министрінің орынбасары Тұрғынбаев, денсаулық сақтау вице-министрі Цой, инвестициялар және даму вице-министрі Скляр, Сыртқы істер министрлігінің консулдық қызмет департаментінің директоры Мадиев бар. Сонымен қатар комиссияның жұмысына облыстың құқық қорғау және басқа да органдарының өкілдері тартылған. Жаңа айтып өткенімдей, қазір автобустың өртену дерегі бойынша қылмыстық кодекстің 345-ші бабы 4-ші бөлігі, яғни көлік құралдарын басқаратын адамдардың жол жүрісі немесе көлік құралдарын пайдалану қағидаларын бұзуы бойынша іс қозғалған. Тірі қалған жолаушыларға құтқарушылар медициналық көмек көрсетіп, Ақтөбе облыстық ауруханасына жеткізіпті. Жапа шеккен де куә де солар. Апатқа байланысты Өзбекстан үкіметі де арнайы комиссия құрды. Оны осы елдің премьер-министрі басқарады. Өзбекстан тарапынан құтқару қызметінің арнайы тобы да жолға шықты деген ақпарат бар. Бізбен телефон арқылы байланысқан Өзбекстанның еліміздегі бас консулы да Ақтөбе облысына шұғыл аттанғандығын айтты. Тағы бір айта кетер жайт, Өзбекстанның сыртқы еңбек миграция агенттігінің маманы Спутник Қазақстан агенттігіне берген түсініктемесінде қаза тапқан азаматтар заңсыз мигранттар деген болжам жасады. Шетелге заңды жолмен жұмысқа аттанатындарға өзбек тарапы автобуспен жолға шығуға тыйым салады. Айта кетейік, Самара-Шымкент тас жолындағы бұл алғашқы қайғылы жағдай емес. Бұдан 7 ай алдын Әйтеке-би ауданында автобус аударылып, 9 Өзбекстан азаматы қайтыс болған еді. Бүгінгі оқиғадан кейін Қазақстан мен Өзбекстанда бірдей қауырт желі іске қосылып, қаза тапқандардың отбасыларынан қоңырау қабылдай бастады. Психологиялық қолдау көрсетіп, басуда айтуға тырысып жатыр. Нұржан Садырбай, Нұрлан Өтеген, Алматы телеарнасы, Астанадан.